Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен Бекон KZ. Бүгін біздер Нұрлан Қаламовтың белгісіз мультигіне реакция жасайтын боламыз. Бұл бұрын да шықты, бірақ та реакция жасайын көреміз. Ал кеттік. Бұны мен көрген болатынмын. Қарайық. Жақсы болды ғой. Сесер, бешкі дегендердің бәрін жауып бітірдік. Иә, сене алмай отырмын. Біз шынымен де армандаған саяхатымызға кетіп бара жатырмыз. Иә, айтпа деймін. Мен ойлап едім, бұл күн ешқашан болмайды деп. Алайда жолымыз болды. Ауа райы бүгін жақсы, машина да жақсы жүріп тұр. Айтпақшы, қашан жетеміз Алматыға? Кеше түнде шыққанын әлі келе жатырмыз ғой. Ну, енді келе жатырғанымызға 5 сағаттай болды. Ал Алматыға бару үшін әлі так 32 сағат бар. Қойшы, шын ба? Ту, ұзақ қой әлі. Ал сен қалай ойладың? Мен айтқан жоқпын ба, жол ұзақ болады деп. Қарашы, қандай керемет ауа райы. Тез жетіп алғанда қызық емес қой? Иә, бәлкім сенікі де дұрыс шығар. Айтпақшы, қорқпа қой. Менде Алматыға баратын қысқа жол бар. Кеше бір досым маған осы картаны берген болатын. Осы карта арқылы 32 сағат емес, 25 сағатта жетуге болады. Жақсы жол болса болды енді. Жақсы жол секілді. Адамдар ол жолмен көп жүрмейді деп естідім. Өйткені білмейді осындай жол бар екенін. Онда жақсы ғой. Машиналар кесірін келтірмейтін болады және оның есесіне біз тез жетеміз. Иә, мен де соны айтып отырмын ғой. Онда сол жолмен барып көрейік. Қап, бензин таусылып қалыпты. Жақсы, багажниктегі канистрлардан алармын. Канистрларды алған дұрыс болыпты. Сен ғой оларды салған. Қайдағы? Маған айттың ба не сал деп? Е-мое, Лейла, қатырасың. Кетіп бара жатырғанда айтқан жоқпын ба канистрларды сала қойшы деп. Менің қолым босаған жоқ сол уақытта. Ал сен сол уақытта мен наушникпен жүргенімді көрмепсің ба не? Мен ешқандай канистрлар жайлы естімедім де. Өзің неге сала қоймадың кейін, немесе тексеріп жібермедің бе? Салдым ба, салған жоқпын ба дегендей. Жақсы, жақсы, болған зат болды. Дұрыстай алмаймыз енді оны. Жақсы, телефоннан Әлішер деген досыма соғып көрейін. Бұл жерде сеть ұстамайды екен. Енді не істейміз, Нұрлан? Қалай не істейміз? Жолда машиналар тоқтатып көреміз. Бәлкім біреу тоқтап бізге көмектесер. Жақсы, басқа таңдау бізде қалмаған сияқты. Ё-моё, тұрғанымызға жарты сағаттай болған болар. Шын айтқан екен, бұл жерде шынымен де ешкім жүрмейді екен. Иә, саяхатымыз керемет өтіп жатыр. Жақсы, ештеңе етпес. Өмір болғасы қиындықсыз болмайды ғой. Кеттік, орманға кіріп шығайық. Машиналар әлі жүрмейді, өйткені әлі сағат таңғы 5. Керемет табиғат екен мына жерлер. Бәлкім адамдарды кездестіріп қалармыз. Нұрлан, тоқтай тұршы, қайдан білесің? Бәлкім орманда жыртқыш аңдар бар шығар. Егер де аю немесе тағы бір жыртқыш аң бізге шапса, сонда не істейміз? Қорықпа, Лейла, ештеңе бізге болмайды. Керісінше олар бізден қорқатын болады. Не? Қазір көресің. Нұрлан, Нұрлан, сен ауру емессің ба? Сен қайдан алдың бұл нәрсені? Ей, қорықпашы, Лейла, бұл менікі емес. Мен бұны осы жақында даладан тауып алдым. Кейін сатып жіберем деп ойлап едім. Ал енді орманға баратын болғасын, енді бізбен бірге алып кеттім осы затты, бәлкім керек болып қалар деп. Жақсы, ал сен қарумен қолданып білесің бе? Әрине. Иә, бұл орманның ауасы, иісі керемет екен. Нұрлан, қайтайық. Біз бұл орманды аралап жүргенімізге жарты сағат болды. Қайтайық көлігімізге. Ну, жақсы, қайтсақ қайтайық. Тоқташы, Нұрлан. Ана ағаштардың артында біреу көрінген секілді. Не? Қазір қарап жіберейін. Вау! Шынымен де, Лейла, мұнда кел. Бұл жерде үй болады деп ойламадым, шын айтсам. Соны айтсам, қараш, мынау кәдімгідей заброшка үй ғой. Кіріп көреміз бе? Не істейсің ол үйде? Қайдан білесің, біреу тұратын болар сол үйде. Лейла, сен де қатырасың. Мына үйдің түріне қарашы, қандай адам тұрады деп ойлайсың мұндай үйде? Мына үйдің тұрғанына біршама жылдар болған болар. Бір адамның кезінде тастап кеткен бір дачасы шығар. Кеттік, кіріп көрейік. Менің ойымша қызықты болады. Жақсы, жақсы. Сені көндіру мүмкін емес. Бірақ сразу айтамын, маған бұл идея ұнап тұрған жоқ. Ужас киноларда басты кейіпкерлер осындай үйге кіргенде ешқашан сосын сол үйден тірі шықпайды. Хей, ол ужас кинода солай болады. Ал бұл шын өмір. Ешқандай құбыжық, елес дегендер өмірде болмайды. Болатындар бұлар тек қана маньяктар. Бірақ маньякта мұндай үйде тұрмайды деп ойлаймын. Өйткені мына жақта свет жоқ, адамдар жоқ, жұмыс жоқ, ақша жоқ, ештеңе жоқ. Ал, есік соғып көреміз бе? Бәлкім біреу бар шығар. Иә, өте күлкілі. Тез ашшы енді, көрейік маньякты. Иә, үйдің ішіне уборка керек екен. Лейла, уборка жасап жібермедің ба? Мен әрине уборка жасағанын ұнатамын, бірақ мына үйді жинау бірнеше жылға созылатын секілді. Так, екінші қабатқа кейін көтерілеміз. Кеттік, бірінші мына бөлмені көрейік. Нұрлан, бір жаман Шіріген иіс сезіп отырсың ба? Иә, бір иіс бар сияқты. Кеттік мына жаққа. Так, мында не бар екен? Оу! Лейла! Мында адамдардың денесі жатыр. Нұрлан, Оскар беру керек саған. Қайдағы Оскар, Лейла? Мында келші. Көрінбе, Лейла, тез кеттік бұл жерден. Ё-моё, не болды мына есікке? Неге ашылмай кетті? Берші маған, не болды мынаған? Нұрлан, бұл пранк па, айтшы. Ана өліп жатырғандар сен достарың ба, айтшы тез. Лейла, қумаш, қайдағы пранк, бұл шынымен де болып жатыр. Мен сені алдамаймын ғой, білесің ғой. Кеттік, мен ана жақтан бір подвал көрдім, сол жақ далаға апаратын сияқты. Тез-тез кеттік. Нұрлан, енді мен бұл жерге ешқашан келмеймін. Кеттік көлігімізге. Сол ғой, кеттік. Мына көргенімізді енді ұмытып көр. Ал сен еще айтасың, ужас киноларда осындай болады деп. Бұл үйде явно бір маньяк тұрады. Бізге тез кету керек бұл жерден. Тез. Лейла, Лейла. Анда қараш, ана жерде шынымен де адам тұр ма, немесе маған көрініп тұр ма? Лан, мен де көріп жатырмын оны. Шығдық, кеттік, Лейла, қаштық. Ё-моё, менің машинама не болған? Ашық! Қырып кеткір. Лейла, мен бұл машина үшін қаншама ақшам кетті, ал енді оны біреу қиратып кетіпті. Кім деп ойлайсың? Білмеймін, Нұрлан, білмеймін, маған вообще ұнап тұрған жоқ. Қалай ойлайсың, банағы көрген адам шығар қиратып кеткен біздің машинаны. Білмеймін, бәлкім солай шығар. Бұл жерде бізден басқа және банағы адамнан басқа ешкім жоқ сияқты. Не болса да сол шығар деп мен де ойлап отырмын. Көрдің ғой, оның үйінде бірнеше адамдардың өлі денелері жатыр. Банағы адамнан барынша екеуміз алысырақ болуымыз керек. Кеттік, Лейла. Жаяу жол арқылы кеттік. Мына жерде қалу қауіпті. Бұл, достар, ужас мультик бітті, яғни белгісіз. Осының екінші бөлімін түсір десеңіздер, онда комментарий жазып кетіңіздер. Мен екінші бөліміне реакция жасаймын. Қош, сау болыңыз. Пока-пока.